Павлодар облысындағы Ертіс ауданына қарасты Голубовка ауылында бір табан сыйыр ауруға шалдықты. Деректер расталған соң ауыл шаруашылығы басқармасы мен ветеринария инспекциясының бір топ маманы оқиға орнына жетті. Алдын ала болжам бойынша әрі қара мал белгісіз химиялық заттан уланған. Қазіргі уақытта мамандар мал жайылған жердің топырағы, суы мен өсімдіктерінен сынама алды. Зертханалық сараптамалардың нәтижесі алдағы 3-4 күнде жарияланбақ. Мамандардың мәлімдеуінше WhatsApp желісі арқылы үй жануарларының өлімі туралы тарап кеткен хабарламалар шындыққа жанаспайды. Олар бүгінде шамамен 200 сиыр уланып ауруға шалдыққан хабарлап отыр. Бірақ малдың арам өлімі тіркелген жоқ. Животные после выпаса пришли. Ирхарамал, жайлымнан келген соң ауырып қалған, ең бастысы жануарлардың дене қызуы көтерілген жоқ, яғни инфекция жоқ деген сөз. Бүгінде малдардың жағдайы қанағаттанарлық, симптоматикалық емдеу шаралары қолға алынды. Эпидемиологический состав среди людей. Павлодар облысында адамдар арасындағы эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Малдан ауру жұқтыру деректері тіркелген жоқ. Сондықтан алаңдауға негіз жоқ.